Армысыз көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Мақпал Бақытбекқызы. Семейде қаланың сол жағалауында орналасқан Мұхтар Әуезов алаңын қайта жаңғырту жұмыстары белсенді жүргізілуде. Толығырақ тілші бейне материалында. Алаңдағы жөндеу жұмыстарымен бірге осы аумақтағы жылу трассасы ауыстырылуда. Алаңды қайта құруға келетін болсақ, мұнда жердегі тозық жеткен төсенішті ауыстырып, балаларға арналған ойын алаңын жаңартады. Сонымен қатар қосымша жарықтандыру орнатады. Ескерткіш орнатылған торды да жөндеу жоспарлануда. Семей қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі басшысының орынбасары Асан Дүйсенбаев алаңды жөндеудің мақсаты оның тартымдылығы мен лайықты келбетін қалпына келтіру екенін атап өтті. Уақыт өте келе алаң өзінің сәнін жоғалтқан. Тұрғындарының тарапынан төсеніштерді ауыстыру туралы өтініштер көп болған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі басшысының орынбасары қала басшылығының тапсырмасы бойынша қоғамдық кеңістіктерді ағымдағы жөндеу шеңберінде көлемі 5000 шаршы метрден асатын төсемдерді ауыстыру көзделгенін айтты. Алаңның визуалды дизайны бұл қаланың эстетикалық көрінісі деп атап өтті маман. Балаларға арналған ойын алаңының да жағдайы көңіл көншітпейді. Кейбір құрылғылар ғана емес, сонымен қатар тартан жабының да жарамсыз болып қалған. Қала тұрғындары да Әуезов алаңындағы жаңғырту жұмыстарын қолдап, халықтың қолайлы қозғалысы үшін қажетті жұмыс істейді. Океанда тұрам, мына Мұхтар Әуезов паркін жөндеп жатыр, біз оған өте қуаныштымыз. Жазда балаларымыз кеп ойнайды, мына жөндеу жұмысына көңіліміз толады енді. Қыс бітпей осылардың бәрін аяқтап, бізге қолданысқа берсе, біз үлкен рахмет айтамыз. Әуезов көшесінде поштаға жөндеп жатқан жөндерге мен өзім жақсы тілегімді айтамын, күшті жақсы жылады. Енді семейіміз, қаламыз, абай қаламыз жақсы көркейіп келеді. Сол үшін рахметін білдірем, дұрыс осылай көркейе берсін. Сол тұрғындарға да өзіміздің наурыз кезінде де жақсы ғой, жөндесе жөнделгенде қуана береді ғой халық енді. Сондай ақ Асан Дүйсенбаев Әуезов алаңынан алынып тасталатын төсеніштер одан әрі тротуарлар мен аялдама павильондарын жайластыру үшін пайдаланылатынын айтты. Жөндеу жұмыстары 15 қазанда аяқталады деп жоспарлануда. Мерей Серікқызы, Мүбәрәк Айкебаев, Арлан Исаков, ТВК Алты телеарнасы. Жылыту маусымы да жақындап қалды. Қазір оған дайындық өзекті мәселелердің бірі. Толығырақ келесі сюжетте. Жаз мезгілі аяқталып, күз келісімен ақ елдің биылғы қыс қатты болады екен деген сөзін жиі естиміз. Кейде қыркүйектің бірде жылы, бірде салқын құбылмалы ауа райы да қыр астында тұрған қыстың мінезін ептеп сездіретіндей. Қыс шанаңды жаз сайла дегендей күн жылы жер қара кезде қысқа дайындық жұмыстарын жүйелеп алған жөн. Бұл орайда Абай облысында қысқы жылыту маусымына дайындық жұмыстары көктемде басталып кеткен. Қазіргі кезде жүргізіліп жатқан жұмыс жақсы. Енді балалар міне мектепке барды. Мектептің ішінде салқын қазір. Үйіміз де енді міне қазір ауа райы бүгін міне 8 градус болып тұр. Енді соғындықтан да мына жылуды ертерек берген дұрыс болар еді. Жылу маусымына дайындық аясында 2024 жылы өңірде 37,9 шақырым жылу желілері мен 17 жылу көздерін салуды. Қайта жаңғырту және жөндеуді қамтитын 28 жоба іске асырылуда. Жыл соңына қарай 29 шақырым желі мен 17 жылу көздеріндегі жұмыстарды аяқтау жоспарлануда. Бұл жылу желілерінің тозу деңгейін 64,2%-дан 59,7%-ға дейін төмендетуге мүмкіндік береді. Үйде тұрамыз, жылдан маусымда 15 октябрьді күтеміз. Тонып, көрпемізді қалын жамылып, балалар кішінде немерелер бар, оларды орап, аяғын аяқ кигізіп, биік үйде тұрып, балаға аяқ киім кигізіп, тарпылдатып жүргізген қандай қиын. Қиын, енді биыл вообще күн суық, ертерек үй уже салқындады. Енді үкіметке ғана сенеміз, әкімдікке. Мына жердің бәрін қазып жатыр. Ол уақытысында берілмейді деп ойлаймын. Өйткені мұны көріп тұрсыңдар, жан жағымыздың бәрі қазылып жатыр. Ол уақытысында сол октябрьдің басында берсе, Құдайға шүкір дейміз енді. Сентябрьді айта қоймаймын мен. Октябрьдің басында берсе, сол жақсы болар еді. Біз сияқты кәрі кісілерге, мүмкін жаңағы немерелерге, кішкентай баланы киіндіріп қойған өте қиын. Сонымен қатар бүгінде облыста көмір сататын 8 теміржол учаскесі бар. Онда күніне 5 вагон көмір жеткізіледі. Осыған сәйкес тұрғындарға жылу маусымы қарсаңында көмірді ерте сатып алуға кеңес беріледі. Мақпал Жүнісова, Мүбәрәк Айкебаев, Арлан Исаков, ТВК-6 телеарнасы.
Облыс әкімі азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Абай облыс әкімдігінде азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдау өтті. Облыс тұрғындары аймақ басшысына жер қатынастары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, денсаулық сақтау, тұрғын үй инспекциясының жұмысы, шағын және орта бизнесті қолдауға қатысты сұрақтарын қойды. Қабылдау барысында аула аумақтарын абаттандыру тақырыбына ерекше назар аударылды. Семейде 2024 жылы 50-ден астам аула абаттандырылған, бірақ айтарлықтай бөлігі күрделі жөндеуді қажет етеді. Абаттандыру бағдарламасына жаңа аулаларды енгізу туралы мәселе 2025 жылға арналған бюджетті нақтылау кезінде қаралатын болады. Бүгін Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледжінде Қазақстан Республикасы президентінің жолдауын талқылау бойынша отырыс өткізілді. Толығырақ әріптесім тарқатсын. 2024 жылғы 2-ші қыркүйекте Қазақстан Республикасының парламенті палаталарының бірлескен отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ел халқына жолдауын жариялаған болатын. Осы мақсатта қаламызда қоғамдық талқылаулар өткізіліп жатыр. Кезекті талқылау Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледжінде өтті. Отырысқа колледждің ұстаздары мен белсенді студенттері қатысты. Үстіміздегі жылдың 2-ші қыркүйегінде үкімет үйінде президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының кезекті жолдауы жарияланды. Осы жолдауға облыстың атынан, Абай облысының атынан төрт адам барып қатысып, үкімет үйінде президентіміздің жолдауды жариялауына куәгер болдық. Әрине, жылда-жылда жарияланатын жолдаудан биылғы жылды жолдаудың бір ерекшелігі, бұрын енді мынау қос палаталы сенат және парламент депутаттары, үкімет мүшелері қатысатын болса, осы жолғы жолдаудың жариялануына жер-жерлерден қоғамның белсенді мүшелері, әр ұлт өкілдері қатысып, әр саланың белгілі бір мамандары қатысып жарияланымда осындай мінекей біз куәгер болдық. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында жарияланған атом электростанциясының құрылысы мәселесі бойынша алдағы референдумды талқылай отырып, іс-шараға қатысушылар өз ойларымен бөлісті. Енді қоғамымызда көптен көтеріліп келе жатқан, талқылауға түсіп келе жатқан өзекті мәселенің бірі бұл Қазақстанда атом электростанциясын салу мәселесі. Былтырғы жылғы жолдауында мемлекет басшысы осы мәселені халықтың талқылауына салатындығын, халықтың пікірін ескеретіндігін, егер халық бұған келісім берсе, осы Қазақстанда атом электростанциясын салатындығы туралы айтып өткен болатын. Осы ғалымдар осы арнайы ақпараттық түсіндірушілік, ағартушылық жұмыстарын жүргізіп, жер-жерде осы мәселеге қатысты халық арасында үлкен түсінік жұмыстар жүргізілді. Іс-шарада жалпы ұлттық бірлікті нығайтуға, азаматтардың құқықтық мәдениеті деңгейін арттыруға, саяси және қоғамдық өмірді жаңарту мен жастарды патриотизмге тәрбиелеу мәселелері талқыланды. Жұмысшы мамандықтар жылы әсіресе педагогтар үшін, мұғалімдер үшін, яғни біз мұғалім болғандықтан бізге аса назар аударылуы өте жақсы, мені қуантады. Яғни мұғалімдерге көптеген назар аударылады, жалақысы өседі, мұғалім мәртебесі өседі, мұғалімдер үшін барлық жағдай жасалғанына мен қуаныштымын. Келесі білім сапасына, білімді теңестіруге көптеген жағдайлар жасалады. Яғни Мұхтар Әуезовтің сөзі бар, халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін ол білім. Сол үшін мемлекет басшысы көптеген мектептер салды, және де мектептердің әл-ауқатын әлеуметтік жағынан, техникалық жағынан, материалдық жағынан, кадрлық жағынан көптеген өзгерістер болу керек екен, және де олардың жаңартылуы керек екені туралы көптеген идеялар ұсынды. Жалпы сарапшылар атом энергетикасы қоршаған ортаға ең аз зиян келтіре отырып, тұрақты электр энергиясын өндіруді қамтамасыз ететін ең перспективалы энергия көздерінің бірі болып табылады деген ортақ пікірге келді. Атом электр станцияларының құрылысы энергия импортына тәуелділікті айтарлықтай төмендетіп, елімізде энергетикалық тәуелсіздікпен қамтамасыз ете алады.
Таза Қазақстан республикалық акциясы еліміздің барлық аймағында жалғасын тауып келе жатқаны баршамызға мәлім. Ондағы басты мақсат қоршаған ортаны сақтап, экологиялық мәдениетті қалыптастыру болып табылады. Ол тек мекемелер мен ұйымдарға ғана емес, барша адамзат баласына қатысты. Міне сондай қоршаған ортаны сақтап, экологиялық мәдениетті қалыптастыру жолында қаламызда 74 жастағы зейнеткердің еңбегін айтпай кетуге болмас. Толығырақ келесі бейне материалда. Күздің қоңыр салқынында адам баласының жүрегіне жылулық сыйлайтындай түрлі түсті гүлдер үйдің ауласына ерекше көрік беруде. Бір ерекшелігі бұл жеке меншіктегі үй ауласы болмаса да, қанша еңбектеніп өзгелерге пайдалы болсын деген ниетпен зейнеткердің қолынан шыққан шеберлік деуге болады. Жасы 74-ке келсе де әдемілікті жаны сүйетін зейнеткер Гүлжан Анапьянова бұл жерді өзі безендіріп шыққан. Осы гүлдерді отырғызан алдында мені жерде помойка болатын, мусорная яма болатын. Бұл жерде немне, әйнек дейсіз бе, кірпіш дейсіз бе, мусорлар бәрі, в общем, яма болатын мусорная. Сонан кейін бәрін тазалап, мусорларды лақты, мусорға шақыр, тазап, тасып. Сонан кейін мына жердің бәрін топыраға кеп, ана жақтан топырақтардан, как раз неге, неге, топыраға келе қалданда, сол жерден топырақ тасып. Осы гүлдерді салдым. Салып жүрге салғаныма 5 жыл болды. 5 жыл өсіп тұрыстып, қалам өсіп, жайнап менің қасемейім гүлдеп, бәрі үйдерді осындай гүлдер болсын деп тілеймін. Сәтбаева 87-де 3-ші үйде тұрамын. Тұрғаныма 10 жыл болды. Мені 5 жыл сол, 10 жылдың ішінде 5 жыл мен осы гүлдермен араласам. Риддер қаласында тұрғанда бұдан да үлкен жақсы гүлдер болған, бәрі үлкен үлкен гүлдер салған. Мүмкін жақсы гүлдерді салған, енді мен жерде көп кісілер жүргеннен кейін, мұны осы мына гүл өзіме ұнады. Осы гүл, мұны букетке де жұлмайды, өстіп жайынып жаз бойы тұрады. Таңертең сағат 5-те тұрамын, күн ыстық болғанда, таңертең бір рет су құям, кешке бір рет су құям, сонымен өстіп жарам шөбін жылам, ұнтақтаймын түбін гүлдердің. Көктемде бұдан да жақсы, өйткені мына гүлдер үлкен болып өсіп кетті, ана көктемдегі гүлдер уже гүлдеп бітті. Онда көп-көп гүлдер болады көктемде де. Қызыл гүлдер де, сары гүлдер де, лилия деген гүлдер, бәрілер, пион өседі, ириски өседі, хризантема өседі көктемде. А күзге таман мына гүлдер өседі, ол гүлдерді жауып тастайды. Иә, еңбектенсе адам баласының қолынан келмейтін дүние жоқ. Бүтіндей бір ауланы безендіріп, гүлмен әсемдеп қойған зейнеткер бұл ісі қазіргі жастарға үлгі болса дейді. Сондай-ақ осы еңбегінің еленгеніне қызы Айгүл мен немересі Ержанның да үлесі бар екенін айта кетті. Немересі гүлге қажетті топырақты қаппен арқалап, әжесіне тасып берген көрінеді. Таза Қазақстан, таза өлке, таза аула деп үнемі айтылады ғой. Міне соның көрінісінің бірі десек те артық болмас. Осыдан 5 жыл бұрын еңбектенген жұмыс жемісі бүгінде зейнеткердің өзіне қуаныш сыйлайды, және еңбегінің жемісі көз алдында, оны көршісі де мақтанышпен айтуда. Осы үйдің Сатпаева 87 үйдің тұрғынымын. Гүлжан мен подружкам да, көршім да, Гүлжан еңбегіне қарап біз өзіміз таңғаламыз. 5 жылдай болды мына мен гүлдерді өсіріп жатыр. Өзі жерімді несін тасы да бәрін, өзі бәрін етіп, өз еңбегімен бәрін салды. Тұқымында алды, өзі сатып алды, өзімізге ұнайтын жер. Енді Гүлжанға мында бір рахмет осындай еңбегіне. Сондай-ақ ол біздің ауламызды осылай безендіріп қойғандықтан осы жерде жүргенді жақсы көреміз, оған алғысымызды білдіреміз, оның еңбекқорлығын мақтан тұтамыз дейді көршісі. Иә, бұл үлкен еңбектің және 5 жылдық баптаудың жемісі екені шындық. Гүлім Заманбекқызы, Андрей Асатши, Арлан Исаков, арнайы ТВ6 арнасы үшін. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.